Денсаулық байлықтан қымбат. Бәрі де денсаулыққа тіреледі. Көп жасау деннің саулығы, бақытты болу адамның өз қолындағы ісі. Дені сау адам табиғаттың ең қымбат жемісі. Біздің бақытымыздың 9/10-ы денсаулығымызға байланысты. Дертке шалдыққанша денсаулықтың қадірін ешкім де білмейді. Жігіттің дені сау болса, сол дәулет. Сау адам біреудің жарасы ауырып отырғанын білмейді. Бас аман болса, бөрік табылады. Алдын ала емделгеннің есесі кетпес. Адам денесінің жетілуі оның денсаулығы. Егер денің сау болса, онда оны сақтамақ керек. Ал егер сау болмаса, онда денсаулықты жетілдіру керек. Жаны тазаның ары таза. Жүректілік ер жігіттің еншісіне жазылған. Жарлының байлығы денінің саулығы. Денесін жаттықтыру арқылы адам дені сау, төзімді, епті болмақ. Өз ақыл-ойыңды, өз еркіңді осылай шыңдау қажет. Саулық тілесең, көп жеме. Саулығымды сақтаймын десең, аз же, бірақ уақтылы же. Артық ішкен ас зиян. Ешқашан ешбір жағдайға өзіңнің дандайсуыңа да, менмендікке де салынуыңа жол берме. Бақыт дегеніміз зор денсаулық пен нашар ес. Жазылудың ең негізгі шартының бірі жазылуға деген құлшыныстың болуы. Егер сіздің іс-әрекеттеріңізде жазылуға деген құлшыныс болмаса, жалғыз дәрігердің күш-жігері нәтиже беруі екіталай. Егер ұзақ өмір сүргің келсе, онда ұнтақталған грек жаңғағы аралас балды үзбей жей бер. Дене шынықтыру жаттығуларымен шұғылдансаң, дәрігерге пысқырып та қарамайсың. Салауатты өмір сүру тек тән саулығына ғана емес, жан саулығына да байланысты. Ішер судың да шамасы бар, артығы зиян. Ауырып жазылған жан олжа, жоғалып табылған мал олжа. Керең адамның аузына қарар, соқыр кісінің даусын бағар. Тыймаған ауызда пәле бар. Тұмау аяғы құрт, тұман аяғы жұт. Аш кісі ұрысқақ, ауру кісі тырысқақ. Басы ауырып балтыры сыздамағанның тәңіріменен ісі жоқ. Тұр-тұрдан хабар келсе, ұйқыдан маза кетеді. Басы аманның малы түгел. Демі бардың емі бар. Жоғын бар жерде шыбын бар, шыбын бар жерде шығын бар. Жан ауырса тән азады, қайғы басса жан азады. Айдалада атқан оқ ажалдыға тиеді. Арық семіреді, ауру жазылады. Сынықтан өзгенің бәрі жұғады. Ажал ажарыңа да қарамайды, базарыңа да қарамайды. Жеңіл барып ауыр қайт, аман барып сау қайт. Бас аманда мал тәтті, бас ауырса жан тәтті. Аяншақ көзге шөп түскіш. Күлегештің көңілі азбас, күтіншектің өзі азбас. 40-та қылау, 80-де шылау. Ұрынарға қара таппай, емдетуге жара таппай. Жасырғанның жарасы асқынады. Өлгенге өкпе жүрмейді. Сақинаны сәнге салмайды, тазалыққа таразы. Лас адам кіршіл, надан адам діншіл. Тіс бүлінді дегенше, іш бүлінді десеңші. Іш бүлінді дегенше, іс бүлінді десеңші. Өлген моладан қорықпайды. Қайғы қартайтады, қуаныш марқайтады. Ұшқын өртке сеп, достық дертке сеп. Өлім ойран, өмір майдан. Кебін кигеннен түңіл, кебенек кигеннен түңілме. Ауру азығымен, тоқпақ қазығымен. Арақпен достастым дегенше, адамгершілікпен қоштастым де. Қара көзден нұр тайса, айналаң қара түн болар. Екі аяқтан әл кетсе, қарға адым жер мұң болар. Ауру қалса да, әдет қалмайды. Көп ауырған ем табады, көп адасқан ел табады. Күрек тісің сынса, күлкің бұзылады. Жаны ашымастың қасында басың ауырмасын. Ауру аяқ астында, арылу жиде басында. Дәрі шөптен шығады, дана көптен шығады. Боранын бұрқыратқан қыстан, сай сүйегіңді сырқыратқан сары уайым жаман. Ауру жайын баққан біледі, аңның жайын атқан біледі. Біреуге өлім тілегенше, өзіңе жүрім тіле. Тісі ауырғанның көңілін сұрамайды. Кесел батпандап кіріп, мысқылдап шығады. Жас жігіттің жарасы жол жөнекей жазылар. Алты қатын азаға келсе, әрқайсысы өз мұңын айтып жылайды. Біреудің ажалы оттан, біреудің ажалы судан. Сырқат тән жарасы, қайғы жан жарасы. Ұйқы тынықтырады, жұмыс шынықтырады. Аурудың жақсысы жоқ, дәрінің тәттісі жоқ. Үш нәрсенің алдын ал, аурудың алдын ал, жаудың алдын ал, қайта қозған даудың алдын ал.